Назарларыңызда информбюро. Оқушылардың 4-ші 90-ы балапан мен ел арнаға қараумен басталды. Алайда кейбір ата-аналар бейне сабақтардың түсініксіз тұстары бар, тақырыпты ұғынуға 10 минут жеткіліксіз дейді. Ал бір үйде, бір уақытта, бір емес, бірнеше баласы сабақ оқитын отбасылар үйлеріндегі бір теледидар мен бір телефонды кімге қалай бөліп берерін білмей шағымдануда. Ал білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов 2,4 миллион оқушы қашықтан оқуды бастаған айтып, елден сүйінші сұрады. Төрт баланың анасы Жанар Құлманбетова телеарнадан сабақтар біткеннен кейін пән мұғалімдері WhatsApp арқылы тапсырмалар бергенде қиналғанын айтады. Үйімізде не компьютер, не ноутбук жоқ дейді. Төрт баласына бірдей телефон тауып бере алмаған ана біреуін көршісінен, біреуін танысынан қарызға сұрап алып, оқытып отырғанын айтады. Төрт бала бірден оқыған қиын енді. 15 минут сайын ба жүріп атыр да экраны. Қазақ тілін өтіп кетті 15 минут. Жаратылыстану өтіп кетті. Тағы бірдеме өтіп кетті. Оны қайғылас, қандай не, ана вообще түсініксіз болды. Балапанды көргенде мен өзім де қатысып отырмын. Мен үйде отырасың, бірге отырасың. Қатысып отырмын. Дым түсінген жоқ. Алайда білім және ғылым министрлігі сабақ 10 минуттық бейне роликтен тұрмайтынын айтады. Министрліктегілер бұдан бөлек балаларға жаттығулар, тестер мен бақылау сұрақтар қосымша беріледі дейді. Ал оқушылар өз мұғалімдеріне жеке жүгініп, түсінбеген жерлерін қайта сұрай алады. Осылайша оқушылармен кері байланыс күнделік білім лент және дарын онлайн порталдары мен WhatsApp желісі арқылы жүргізілетінін айтады. Ал интернеті жоқ алыс ауыл балалар үшін кері байланыс қазпошта арқылы болады. Төтенше жағдай кезінде қашықтықтан оқыту білім саласы үшін үлкен сынақ екенін айтқан министр бүгін басталған 4-ші 90-ның алғашқы күнінің нәтижесін былай деп бөлісті. Жалпы айтатын болсақ, осы интернетті қолданып қашықтан оқытуға көшкендердің саны бүгінгі күні 2,4 миллион оқушы. Енді тек қана мынау күнделіктің ақпаратын алатын болсақ, күнделікте бір күннің ішінде 2,2 миллион біздің оқушыларымыз күнделікке кіріп, өздерінің жұмыстарын тек қана осы бүгінгі таңғы сағат 7-ден осы қазіргі уақытқа дейін осы жұмыс жүргізілді. Министр ата-аналарды да сабырлы болуға шақырды. Осы сынақтан кейін білім саласы өзгереді деп сендірді. Ал жұмыстары екі есеге қиындап кеткен әріптестеріне Асхат Аймағамбетов бір емес бірнеше рет алғысын айтып, олардан ешқандай есептің талап етілмейтінін жеткізді. Жанар Хожанова, Бағдат Баймурзин, информбюро, Ақтөбе облысы.